Бүгін Астанада базарға таласқан қос кәсіпкердің жанжалынан әбден ығыры шыққан саудагерлер бас көтерді. Шулаған жұрт бір директор кетіп, екіншісі келгелі шарын сауда орнынан маза қашып, төбелестің ортасына айналды деп шырылдайды. Тіпті екі тараптың арасы ушығып, кейбір сатушылар жаға жыртысуға дейін барды. Астаналық әріптесім Гүлбану Әниятқызы базарға таласқан қос тарапты да тыңдап қайтқан еді. Бір-біріне жұтырық жұмсап, жаға жыртысуға дейін барған шарын базарының сатушылары осылайша екіге бөлініп алып, күнде жанжалдасуды әдетке айналдырған. Бітпестау 6 ай бұрын сауда орны бас директорлығына Мұратбек Ахматов сайланғалы басталыпты. Жарты жылдан бері базарда күн сайын мәселе шешумен айқай-шудан әбден ығыры шыққан сатушылар басшыларды айыра алмай шаршадық дейді. Мы думаем, что бывший директор стоит на месте. Да, да. Но новый директор откуда-то появляется. Но я не знаю, они, я не знаю, кто у нас директор. У нас бывший директор стоит. Вот они, зам, вот эта женщина, Алия. Ну, руководит вроде рынок, работает нормально. И теперь что, обязательно надо изменить? Тіпті базарды бөліс алмағандардың ерегісі түнде де жалғасатын көрінеді. Арнайы жасақ келген кезі де бар. Амондарды білмейм, қай жақ алып кеп атқан. Біз өзіміздің тіршілігіміз бар ғой. Әйтеуір қашан көрсең мына жақта милицияның машиналары тұрады. Қашан көрсең амондар тұрады. Базар соғыс болды, 6 ай болды. Екі түйенің ортасындағы шыбынның күйін кешкен саудагерлер жалға алып тұрған орындарының ақысында кімге төлерін білмейді. Өйткені жаңа директор келе сала бұрынғы қызметкерлерді жұмыстан шығарып бір жылға отырған келісім шартты қайта рәсімдеуді бастаған. Директордың кім екені нақты белгісіз болғандықтан төлемде уақытша тоқтап тұр. Наши сотрудники администрации Скиндерова ходят собирать, потом за ними ходит Ахматова, и люди заблуждение, кому платить. Поэтому приостановили сборы до 15-го, пока не решат, 11 числа октября будет суд. Бізге 3 мың тенге дейді, 2 мың тенге төлеп жүрген дейін 3 мың тенге дейді. Жаңа бастықтарына көтерген? Жаңа бастықтар деп атыр міні. 3 мың тенге деп, өткенде 2 мың тенге салдыңыз. Менің кішкентай балам тұрды да, сіздер 3 мың тенге деп айқайлап тұрдыңыздар әпке. Ал базар акцияларының 50%-дан астамы Ескендіровтер отбасына тиесілі екен. Шарын ашылғалы бері басқарып келе жатқан құрылтайшылар бизнесімізді бермейміз дейді. Біздікі қазір башта 57% болып отыр бізді. Мен 5 жылдан бері осыны көтеру үшін жұмыс істедім түнікіне. Асфальт бір күн яма салсаңыз бір 10 күн 15 күн ойлып кетеді, қайтадан бастаймын мен оны. Күні түні ұйықтамай осы жұмысты бастадым. Енді биылдан көп жағдай жасан деп отырмын. Мына 6 ай болды, мыналардың бәрі келіп қымаған нәрсесі қалмады. Мына 2 рет келді, 100 баланы маскамен кигізіп әкеп бәрін ұрды. Ал қолында соттың шешімі бар Мұратбек Ахматов әрекетімнің бәрі заң шеңберінде деп отыр. Бірақ базарға қатысты бүкіл құжаттар жоғалып кеткен. Мы не можем найти документы, то есть ни бухгалтерские, ни учредительные документы. Нам, мне бывший генеральный директор, не передал их. Шарын базары басшылығының мәселесі әлі сотта қаралып жатыр. Басы даудан арылмаған сауда орны қазір полиция мен жедел жәрдемнің назарында. Ал базарды беруден бас тартқан бұрынғы басшылар тіпті есік алдын осылай күзетуге мәжбүр. Базарда күнде жанжал жасап, соттан сотқа арызданып жүрген қос тараптың ешқайсысы да миллиондар айналымда жүретін сауда орнын белгісі жоқ. Ал күнде айқай-шудан әбден ығыры шыққан қарапайым саудагерлердің бар тілегі базардың тыныштығы ғана. Гүлбану Әниятқызы, Нүркен Тоқмұрзин, Информбюро, Астана.